Өзгеде ақпараттар, еліміздегі ең жас көп балалы ананың далада қаңғып қалатын түрі бар. Қызылордада тұратын 27 жастағы 7 баласы бар Назира Сабыралиеваға банк ертеңнен бастап баспананы босат деген талап қойып отыр. Ал ипотекалық несиеге әупірімдеп баспана алған отбасының қазіргі табысы бар болғаны 10 мың теңге. Ол да балалардың жәрдемақысы. Жергілікті билік өкілдері жас анаға қолдау көрсетудің орнына шамаларына қарамадыңдар ма деп көңілдерін қалдырған. Назира бүгінде бала тәрбиесімен үйде, жолдасы екі ұлға бір күрек табылмай қара базарда арбай теріп жүр. Сондықтан да олар жеті балаға берілетін жәрдемақымен жан бағып отыр. Ол азда енді мына өздері тұрып жатқан баспананы да босатуға мәжбүр. Себебі банк бірінші маусымға дейін уақыт берген. Тұрақты табысы жоқ олар ипотекалық несиені нағашы ағаларының атына рәсімдеген. Бастапқыда тірнектеп тапқан тиындарын уақытылы төлеп келгенімен соңғы 11 айда қаражаттары қарананға әзер жететін жағдайға жеткен. Енді жасана жеті баласын ертіп қайда бас сауғаларын білмей отыр. Найды болса деп мына жиналып отырмыз. Сен түйшікте қашан келіп шығарады екен деп. Облыс әкімінде қарастырам деп әлі отыр. Бір жауап жоқ. Ары бері жатыр. Енді сол мәселе пәтер жағына қиналып тұрмыз қатты. Назира енесекеу басына түскен қиыншылықты айтып талай табалдырықты тоздырған. Бірақ басшылар көмектесудің орнына шамаларына қарамадыңдар ма деп көңілдеріне қаяу түсіріпті. Облыс әкімі Көшербаевтың тапсырмасымен қалалық әкімге келіңіз деді. Барып едік, жаңа қарағым айтады, қалай күн көріп отырсыңдар жеті баламен дейді. Мен айттым, айналайын, сенің де менде анаң бар шығар. Енді саған шапкам жаям ба, енді қайыр сұрап. Бұл не айтқаны бұл деп әлі күнге дейін жүрегімде тұр менің сол сөздің. Айналайын, не деген сұмдық мынау. Назира көпбалалы ана ретінде 2007 жылы тұрғын үй кезегіне тұрған, қазір 1842 орында тұр. Ал Қызылордада жылына тек 200-ге жуық қана үй қонысқа беріледі. Кезектен тыс ешқандай бұл берілмейді. Біздегі заңға сәйкес ол арыз берген күніне байланысты қойылған. Қазіргі таңда біз бірінші кезекте тұрғандар 2005 жылы шілде айының кезекте тұрған азаматтар үйді алайын деп тұр. Ол үйлерді бірақ үшінші, төртінші кварталда беріледі. Осылайша Назираның назын тыңдап назар аударатын ешкім табылмай тұр. Сондықтан да ол үйімізден қуып шығады ма деген үреймен өмір сүріп жатыр. Аязбаевтар отбасы бұл үйді ертең босатулары тиіс. Ал қаннанға аперсіз ойын құшағында жүрген балғындар болса, ертеңгі балаларды қорғау күні мерекесін басқаша жағдайда қарсы алуы мүмкін. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылордадан.